Дәл дүкендегідей печеньенің рецептімен бөлісемін. Ең алдымен бөлме температурасындағы сары майды миксермен осылай араластырып аламыз. Қант ұнтағын және шым тұз салып, тағы да миксермен жақсылап араластырамыз. Үстіне жұмыртқаны салып, миксермен қоймалжың массаға түскенше осылай араластырамыз. Ұнның үстіне қопсытқышымызды салып, дайын болған массаның үстіне 3 бөлікке бөліп, ұнды салып жақсылап араластырамыз. Міне бізде осындай қамыр шықты. Енді кондитерлік мешокқа насадкамызды салып, ішіне қамырды саламыз. Енді листке пергамент қағазын төсеп, печеньемізді осылай орналастырамыз. Печеньенің ортасын осылай қолымызбен бір басып жібереміз, өйткені ортасына осындай повидло немесе варенье қолдансаңыздар болады. Дәмі де түрі де дәл дүкендегідей болып шығады. Жасап көріңіздер, ас болсын.